Тұмау немесе грипп тыныс жолдарының жұқпалы вирустық ауруы. Кейде ол асқынып кетіп, тыныс жолын, нерв жүйесін, қан тамырды, жүректі ауруға шалдықтырады. Тұмауды қоздыратын вирустар тыныс жолының кілегей қабығында өсіп өнеді. Тұмау тиген адам аурудың микробын жөтелгенде, түшкіргенде және қақырығы арқылы ауаға таратады. Сондай-ақ тұмау вирусы науқастың ыдысы, сүлгісі, қол орамалы, кітабы және тағы басқалары арқылы жұғады. Бір мезгілде бір облыс, өлке, тіпті бүкіл жер жүзі адамдарының жаппай ауруы мүмкін. Бір ауырған адам 1-2 жылға дейін қайтып тұмаумен ауырмайды. Тұмау салқын кезде жиі, ыстықта сирек кездеседі. Кейде адамға суық тиіп, тыныс жолының жоғарғы бөліктері қабынып, оның тұмауға ұқсауы да мүмкін. Бірақ бұл тұмау емес, ол салқын тигенде мұрын, көмей, жұтқыншақтарды жайлайтын басқа микробтардың әрекеті. Тұмау вирусы күн сәулесіне және зарарсыздандырғыштар әсерінен тез қырылады, мысалы хлор, қышқылдар, спирт және тағы басқа. Тұмау вирусы өте тез тарайды. Инфекцияны қоздырушы тұмаумен ауырған адам. Қоздырғыштар науқас адам жөтелгенде, түшкіргенде және қақырық, сондай-ақ науқас адам пайдаланған заттар тағы басқа арқылы таралады. Ауалы тамшылы жолмен түскен вирус жоғарғы тыныс жолдарының беткей жасушаларына еніп, өсіп өнеді де мұрынның шырышты қабаттарын зақымдайды. Қанға сіңіп, жалпы организмді уландыра бастайды. Аурудың жасырын кезеңі 1-4 күнге созылады. Тұмау кезінде науқастың денесі дел-сал болып, тамағы мен тыныс жолдары ашиды, дене қызуы көтеріледі 38 градусқа дейін. Асқа тәбеті болмайды. Адам басы ауырып, бұлшық еттері сыздайды. Адамға тұмау тигеннен кейін бірнеше сағаттан соң, кейде 1-2 күннен кейін мұрнынан су ағады. Даусы қарлығып жөтеледі, қақырық пайда болады, иіс сезуі нашарлап, көзі қызарады. Тұмау әсіресе емшек еметін сәбиді қатты әлсіретеді. Баланың танауы бітеліп, демалысы қиындайды, мазасызданып, ұйқысы бұзылады. Тұмау ересек адамдар үшін де қауіпті. Ол құлаққа, тамаққа, тыныс жолдары мен өкпеге зақым келтіруі мүмкін. Тұмаудан жазылғаннан кейін ағзада иммунитет пайда болады. Сондықтан да адам 1-2 жылға дейін қайтып тұмаумен ауырмайды. Тұмаудың алдын алу шаралары. Тұмауға нақтылы диагноз қойып, науқасты оқшаулап, ауруханаларда не басқа тиісті мекемелерде карантин жарияланады. Тұмауға қарсы вакцина егіледі. Алдын ала организмді шынықтыратын емдер жасап, спортпен шұғылданған дұрыс. Тұмау жұқтырған адам дәрігердің бақылауында болып, оңаша ауасы таза бөлмеде жатып емделу керек. Дене қызуын және дене сырқырауын басатын дәрілер тағайындайды. Және науқас түшкіргенде, жөтелгенде аузы мұрнын қолмен немесе орамалмен жабуға тиіс. Науқастың тек өзіне арналған ыдысы, орамалы болуы тиіс және де ол жиі-жиі қайнатылып жуылуы тиіс. Тұмауы асқынғанда науқасты ауруханаға жатқызып, кешенді емдеу шараларын жүргізеді. Арнайы дәрілер, антибиотиктер, қызу басатын, организм улануын азайтатын дәрі-дәрмектер беріледі. Назарларыңызға тұмаудың алдын алу үшін 10 түрлі шара ұсынамыз. Бірінші, ауырмаған адам медициналық маска кимегені жөн, себебі адам маска кигенде дұрыс тыныс алмайды. Екінші, С дәрумені. Бұл дәрумен цитрусты жеміс-жидек құрамында болады және дәріханаларда таблетка түрінде сатылады. Олардың екеуі де бірдей пайдалы. Кейде цитрустық жеміс-жидектер адамның басқа бір ауруын өршітіп жіберуі мүмкін. Мысалы, артрит немесе аллергия. Мұндайда аталған жеміс түрлерін мүлдем пайдалануға болмайды. Осындай кезде дәріханадан таблетка түріндегі дәруменді алып ішкен жөн. Үшінші, қимыл қозғалыста болу. Адам үнем қозғалыста болып, спортпен тұрақты түрде шұғылданса, қан айналымы қызметі жақсара түседі. Мұндайда адамның иммунитеті жоғарылап, кез келген ауруға төтеп беретін қасиетке ие болады. Көп қозғала бермейтін адамдардың вирустық ауруға шалдығу қаупі жоғары болатыны осыдан.
Төртінші, сұйықтықты көп ішу. Тұмауратқан кезде ғана емес, кез келген уақытта сұйықтықты мүмкіндігінше көбірек ішу қажет. Дененің сыртқы бөлігін қалай таза ұстасақ, оның ішкі бөлігін дәл солай жуып шайып отыру маңызды. Су өздеріңіздің білетіндей токсиндерді сыртқа шығарып отыруға көмектеседі. Тұмау кезінде де сұйықтықты әдеттегі мөлшерден көбірек ішу қажет. Бесінші, төсек орын бұйымдарын аптасына 1 рет ауыстыру. Кез келген толық қалыптасқан адам төсек орын бұйымдарын тұрақты түрде аптасына 1 рет ауыстырып отыруға міндетті. Бұл вирустық аурулардан сақтанудың ғана емес, гигиенаның бір бөлігі. Осылай жасап отыратын болсаңыз, кез келген ауру сізді айналып өтетін болады. Алтыншы, бөлмені тазартып отыру. Үй ішінде вирустық инфекциялар таралса да, таралмаса да, бөлмедегі ауаны күніне 1-2 рет алмастырып отырған жөн. Бұл қарапайым терезені ашу арқылы жүзеге асады. Жетінші, тамақ жұтқызбай ауырғанда. Мұндайда қайнаған сүтке сары май мен бал араластырып ішкен жөн. Бұл қоспа вирусты жойып қана қоймай, иммунитетті нығайта түседі, әрі жылдам әсер етіп, тамақты бірден ашады. Сегізінші, зиянды әдеттерден арылу. Шылым шегу, ішімдік ішу деген секілді зиян әдеттердің ағзаға кері әсері мол. Ал тұмауратқанда, қандай да вирустың ауруға шалдыққанда олардың әсері 2 еселене түседі. Әдетте вирустық ауруға шалдыққан кезде бірінші тін қабығы бұзылады, яғни шылымның түтіні осы тін қабығын зақымдап, кейін адам ауруға тез шалдығатын болады. Ал шарап өз кезегінде иммунитетті төмендетіп жібереді. 9. Вакцина. Вакцина елімізде күзден бастап салынады, яғни бұл дәрілік препаратта тұмаудың алдын алуға көмектеседі. Ол тұмауды жұқтырсаңыз да жеңіл өтуін қамтамасыз етеді. 10. Д дәрумені. Бұл дәрумен түрі сүйекті қатайтып қана қоймай, иммунитетті нығайтуға көмектеседі. Ол ағзада жеткілікті мөлшерде болу үшін күн астында көбірек жүру қажет. Адамдар тұмауға немқұрайлы қарап, оны асқындырып алады. Егер тұмаудың белгілері білініп, немесе асқынып жатса, дәрігерге қаралыңыз. Видеоның соңына дейін көргеніңізге рахмет. Видео пайдалы болса, тіркеліп лайк басыңыз. Ауырмаңыз, деніңіз сау болсын.